иә наргиза домбыраңа ренжулесің мен не деймін домбыра не дейді деп иә бір анандай қылып тастады да мен құтты бір мен ұятсыз сияқты қылып тастады да мен білмеймін дым түсіндіре алмадым мен айтып жатырмын да ұят дегенді үйретті ұятты бірақ орнымен қолдану керек деп жатырмын анық қолданғыларың келіп бара жатса жаңағындай алдыңғы тақырыптарда талқыланып жатқан нәрсе сондай кездеріңде жаңағы қолданыңдар үлкенге қарсы шықпаймын бүйтпеймін сендердің де қарсы шықпасыңдар да пікірлерің айтатын кез болады қазіргі менің айтып қалғаным как будто мен бір қарсы шығып жатқандай болып қалдым да сендер де айтасыңдар бекен ағаға айтасыңдар мысалы асқарға айтасыңдар олардың да жасы үлкен ғой или жанна ханым ғана үлкен ба бұл жерде сондай нәрсе да вот сол жерде моментте мен түсіп қалдым да сондай нәрсеге мен ғана үлкенге қарсы шығып мен ғана пікір айтып үйрететін сияқты демек үлкенге қарсы пікір сөйлеуге тұрған ештеңе жоқ деп ойлайсың иә және де бұл жерде мен грубить етіп жатқан жоқпын да бас қағып жатқан жоқпын бет жылы жатқан жоқпын жай жанна ханым мынандай дұрыс емес сияқты мынандай мынандай болу керек сияқты деп ол жанна ханым барып ол мен айтқанды есепке алып ол өзгерте салмайды ғой ол менің ойым деген сияқты да бұл жерге миға қонымсыз неге елдің барлығы саған қарсы шығып жатыр мен айтайын ба наргиза айтайын ба жарайды айта беріңіз мен мысалға кедей болып иә бір адамға бай болудың жолын үйретумен бірдей болып жатыр да мында сен анасың ба қанша балаң бар жоқ ана емеспін демек үш баласы бар анаға бала тәрбиесінен кеңес беру баласы жоқ қыздан бұл білмеймін миға қонымсыз менің ойымша мен неге мысалға қарашы сенің көлігің жоқ иә мысалы бірақ сен СТО ға барасың да көлікті қалай жөндеу керектігін үйретесің кәдімгідей былай істеу керек былай мынаны алып тастау керек мынаны жоқ бұл мүлдем екі нәрсе ашығын мынандай қылып жатсыздар да как будто мен жанна ханымға андай бір бүйтіп тәрбиеле бүйтіп тәрбиеле деп айтқан жоқпын мен өзімнен пример айттым да мысалы солай дұрыс емес сияқты бірақ мен бүйтіп тәрбиелеңіз дұрыс емес деген жоқпын ғой дұрыс емес сияқты бірақ әр категорияны жасымен әр жас категориясымен тәрбиелеу керек деген сияқты жаңағыдай сырласу керек нәрсе сырларын айту керек деген сияқты үйрету керек нәрсесін сондай сияқты деп жатырмын да мысалы мен өзім солай істеймін сияқты мүмкін мен өзім солай істеймін мысалы жасына қарай сөйлесемін жасына қарай үйретемін ненің дұрыс ненің бұрыс емес ненің бұрыс екенін мысалы ерте бастан ол 15 жасқа келгенде бірден тұрып айтпаймын ғой сен ойбай мынандай негізі азаматтық неке деген бар мынандай некесіз бала туу деген бар деп айтпаймын ғой мысалы сол жағынан айттым да жасына байланысты үйретемін деп жатырмын жарайды мақұл мені кешіріңіздерші келген мәселелерді біртіндеп шешкен жөн секілді менің ойымша әуелі балаға тәрбиені ойлағанша әуелі бала қайдан келеді кімнен бала болады соны ойлаған дұрыс сондықтан әуелі оны анықтау үшін біз үміткеріңмен әрі қарай әңгімені жалғастырайықшы иә соны талқылайық үміткерді шақырайық ортаға келіңіз қош келдіңіз азамат кеше уақыт жетпей қалды өкінішке орай дұрыстап таныса алмадық сізбен иә кездестіңіздер ме кездестік иә кеше көңіл күйіңіз жоқ қой жоқ жақсы нормально ол өзі сондай адам екен шын өмірде иә сөйлемейді мүлдем иә кеше кездесу болды кешкісін эфирден кейін енді кеше мүмкін азамат мүлде басқа наргизді көрген шығар кеше мен кездесу барысында жақсы өтті да соңында жылаумен өтті сонымен жоқ андай болады ғой бәрі ойбай наргиз ұрысқақ ешкімге бой бермейді андай болады ғой еркек сияқты анау мынау дейді на самом деле мен айтамын да менде іштей қыз сияқты менде де нәзіктік бар деп айтып жатамын да кеше кездесу барысында сыртқа шығып қайтып келе жатқанда мен білмеймін қалай болғанын бірақ қатты құлап кеттім да қатты салмақпен құлап кеттім да и кішкене басымен удар алдым да енді кішкене сосын шығар бүгін контакт етпей жатқаным сөйтіп ойбу иә сонымен қатты құлаған соншалықты мен білмеймін көзім қап қараңғы болып кетті білмеймін енді тамырыма тиіп кетті ма басымдағы сонымен сол отырған бойда жыладым кеткенше жыладым мына кісіде түсініп үндемей ыңғайсызданып жақсы сау болмай бара берейін деп айта алмай десем бұл кісіде отырып алған қасымда енді жылап жатқан соң косметика алып жатыр ұяласың ғой енді жалпы білмеймін андай болады ғой соңғы бір екі айда менде кішкене андай период болып жүрді да күліп жүргенімен іштей кішкене бір нәрсе не то да сондай нәрсе болып жүрді да сонымен жинап жүрген күнде альмиралға күліп айтып қалам мені бір ұрысып жылатыңдаршы мына шығарып алу керек деп болады ғой адамда сондай иә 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 сөйтіп кеше жыладың да шығарып алдың да жеңілдеп қалдың иә сонымен тоқтамай жыладым ровно бір сағат жылаппын ғой 12-ге дейін мәссаған
Афицентр түсінмей қанса, мен бетім үсіп, бұл кісінің сосын қыздар қасында бар, қыздар түсіндірді, бары бенші бұл кішкене ыңғайстан отыр. Мен жылаған шымен сүйтіп отқалыма, кішкене ыңғайстан да, бірақ ұш сөйлесіп бәрін болып қоған тұғымыз, мен кетуім керек тұғым, машина күтіп отқамыз ғой. Сонымен сондай жағдай болды, мүлде басқа нәрсе өмір, өмірде жылай алатын, сондай үндемейтін деген сияқты. Жалпы өте жақсы кісі, бірақ көп сөйлемейді екен, өз жайлы көп нәрсе айта қоймады дегенді өзім сұрап сұрап. Сотрясение деген сияқты ми шайқалып ондай ештеңе болған жоқ па? Соны білмеймін, кішкене таңертеңгісін түнімен басым ауырды, таңертеңгісін тағы басым ауырды. Мындай болады ғой, кішкене ауырады, қояды, қайтадан ауырады деген сияқты. Сол енді тексерілу керек па деп ойлап тұрмын кішкене. Иә, иә, дұрыс. Өйткені мен құлағанда резко болды. Жүрегің айнаған жоқ па? Жүрегің айнаған. Кішкене иә болды. Менде иә болды. Жоқ болған жоқ ондай. Барып кел міндетті түрде, иә. Тек құлағанда көзім қап қараңғы кеткенде қорқып кеттім да, мен не болып кетті деп сонымен. Сондай сол мен бір сағат жылап алдым кездесіп болғаннан кейін. Жеңілдегенің дұрыс болған екен. Иә, жеңілдеп алдым, иә. Сол жалпы ата-анасы жайлы айтып берді, қандай жұмыс жасайды, өзі не істеді осы уақытқа дейін, қазір немен айналысады, отбасы жайлы. Соны бізге айтып берсең, иә. Иә, отбасында ата-анасы ауылда тұрады екен, мұғалім болып жасайды екен мектепте, інісі бар екен осы жақта оқитын. Өзі жалпы қарапайым, сабырлы, көп сөйлемейтін жігіт екен. Маған сұрақ қойыңыз, менен не білгіңіз келеді деп әйтеуір аузынан екі ақ сұрақты суырып алдым, мамандығыңмен қайда тұратыныңды. Тек қалғанын өзім әйтеуір сөйлеп, әй сөйлесеңізші, сөйлесеңізші деп. Тағы кешегі үміткерден қорқып қалдым да, Наргиза деген тергеуші екен дегеннен кейін сұрақ қоюға қорқып қалдым да, сіз айта беріңіз өзіңіз деп, мен тергеп ондай нәрсе жасамақ мен деп. Сол енді өз айтып берсін, мен көп сөйлеп кеткен сияқты. Иә, Азамат, айта қойыңыз. Иә, сол кездестік кеше. Шын мәнінде мінез басқа, кәдімгідей қыздың нәзіктей мінезі бар. Енді кім қалай қарайды, әркім көзқарасы әрқалай ғой. Бірақ өзіме ұнадым негізі. Мінезі сондай. Мен де қалай айтсам болады. Ештеңе жасырмай шынайы сөйлейді сол жағынан. Сүйкімділігі де бар. Ойымда қыз десем болады. Кеше сізге сұрақ қоя алмадық. Иә, ендеше қатысушылардың сұрағына назар салайық. Тағыстана күтіп отырған болар. Қашан кезек бізге түседі деп. Иә, Альмира? Қош келдіңіз, Азамат. Негізі кешегі кездесуде бізде болғанбыз. Наргиз екеміз келістік та, біз Тілек екеміз барайық, сіздер бірге келіңіздер деген сияқты. Сосын Гүлшат барлығымыз, бесеуміз бірге кездестік. Әңгіме барысында өте керемет әңгіме айтып, шай ішіп, Азаматпен Тілек танысып, негізі кеше танысып қойыпты, одан ары қарай әңгімелерін жалғастырып. Сонымен Наргиз жаңағы күліп жатыр да, мен допрос жасамай ақ қояйыншы, ертең әңгіме қылып жүресіз мына деген. Мені бір тергеп жатыр деп. Бұл кісі сөйлемейді екен, өзі шынайы табиғи сондай екен. Бірақ Тілек ашуға тырысты жаңағыдай, сөйлеп бір біріне әңгімеге қосып, Наргиздің ұқсастықтарын айтып, екеуінің бір мінездерін айтып. Негізі Азамат өте жақсы жігіт екен, бізде танып білдік. Сол арада иманға өте берік, жаңағы қызды сыйлай білетін. Айтады ғой, еркектің еркектігі дейді да, еркектік мінезінде деген бір жақсы сөз бар ғой. Шынымен де еркектік мысы бар, өте жақсы жігіт. Негізі Наргиз таңдап жатса, әбден үйленем десе, немесе болашақ жар ретінде көрем десе, керемет жігіт деп айта аламын. Гүлша? Иә, мен білмеймін, бесінші пятый лишний болып нағы жүрген деп па. Негізі суретке түсіруге алып кеткен шығар деп ойлаймын мен. Және Наргизді енді көбі көп сөйлейтін болған соң, жаңағы мінезін, эмоциясын жасырмай көрсетіп қалғандықтан оны бір қатты, ер мінезді сондай деп ойлайды да, мен Наргиз туралы айта кетейін деген ғой. Негізі ол өте ақ көңіл, жүрегі жұмсақ қыз да. Көңіліне негізі эфирде эмоцияға қатты беріліп айтып қояды да, бірақ эфирден шыққаннан кейін менікі осы жерде дұрыс болмады, мен қатты айтып қойдым деп үнемі осы жасаған, эфирде жасап қойып жатқан қателіктерін өзі ойлап жүретін қыз. Сондықтан соның бәрі осы күнге дейін жиналып, кеше бір қатты жылап шығарып алғандығы деп ойлаймын да. Бізде енді тескіміз келген жоқ, себебі ол өзі 2-3 күн бұрын айтып жүрген болатын, мен біртүрлі болып жүрмін соңғы кезде, көңіл күйім жоқ деп. Сондықтан мен ойлаймын да, негізі адам ішіне жиналып қалған дүниені шығару керек, құса болып қалмау үшін. Және жігіт туралы айтатын болсам, өте сабырлы, салмақты жігіт екен. Альмира айтты ғой, жақсы ұнады сіздерге жалпы, иә? Ұнағанда мен енді Альмирамен бірдей емес пікірім, мен ойлаймын енді екеуінің әлемі екі түрлі сияқты. Наргизаға кішкене
жарасып тұр енді Альмираның көз қарасы бойынша жарасып тұрса, мен ойымша басқа жігіт керек сияқты Наргиза. Наргиздің өзінен сұрайық ендеше, Наргиз кеше енді таныстық ойдағыдай өтпепті енді. Жылау мен кішкене, басып мен дегендей. Жоқ, соңында кетіп уже күтіп отқан кезінде машинаны. Былай сөйлесіп алғандығым. Бола ма екінші кездесу? Мен келгеніңізге көп-көп рахмет айтамын. Мен алдын айттым ғой ашқан, мен ешкімнің уақытын ұстамаймын және өзімнің уақытымды ұстамаймын. Мен бір кездесуден кейін, өзім үшін шешім қабылдаймын. Болады ары қарай көру керек па деген сияқты, болмайды ма деген сияқты. Сондықтан барлық жағынан идеальный, бірақ не мой типаж дейді ғой. Менің адам емес. Азамат айтарыңыз келгеніңізге рахмет айтамын. Айтарым, сол негізі маған ұнаған ойыннан шыққан енді. Бұл жерде мен жалғыз мен таңдауым болса, мен көндіріп алушы едім. Мысалы енді қызың да өзің несі бар ғой. Иә. Таңдауы болады. Ода тұрған ештеңе жоқ. Рахмет саған. Сізге де рахмет, көп келгенсіз. Жарайсыз, Азамат. Сізге қашанда сәттілік, ақжол, бақыт тілеймін. Наргиза, сыйластық танытып, қонағымызды шығарып сал, өзің отырасың.